Армысыздар, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы әскери қызметшілер және олардың өзара қарым-қатынастары. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты Қазақстан Республикасы Конституциясындағы мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша негізгі қағидаларды түсіндіру. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы қарулы күштер құрамы мен мақсаты туралы түсінігімізді дамыту. Оқушылар, әскери қызметшілер арасындағы өзара қарым-қатынасқа тоқталатын болсақ, әскери қызметшілер бір-бірінің құқықтарын, бостандықтарын, ар-намысы мен қадір-қасиетін құрметтеуге, командирлер мен үлкендерге реттілік пен тәртіпті ұстауда жәрдемдесуге міндетті. Қызметтестері арасындағы жалпы әскери жарғылар мен айқындалған өзара қарым-қатынас қағидалары бұзылған жағдайда әскери қызметші дереу өзіне берілген құқықтар мен міндеттер ауқымында жарғылық реттілік орнатуға, шаралар қабылдауға өзінің тікелей бастығына, ал ерекше қажет болған жағдайда үлкен бастыққа мәлімдеуге тиіс. Дара басшылық. Дара басшылық оқушылар, қарулы күштер құрылымының оларға басшылық жасаудың және әскери қызметшілер арасындағы өзара қарым-қатынастардың негізгі қағидаты болып табылады. Олар командирге, бағыныстыларға қатысты белгілі бір құқықтар берілгендігінің және оған әскери бөлімшенің әрбір әскери қызметшінің өмірі мен қызметінің барлық жақтары үшін мемлекет алдындағы дербес жауапкершілік жүктелгендігінің көрінісі. Сонымен қатар оқушылар, дара басшылық, командирдің жалпы құқығы. Жағдайды жан-жақты бағалай отырып, жеке дара шешім қабылдауы. Заңдар, жалпы әскери жарғылардың талаптарына қатаң сай келетін бұйрықтар беру мен олардың орындалуын қамтамасыз етумен ерекшеленеді. Бұйрықты талқылауға жол берілмейді, ал бұйрыққа бағынбау немесе орындамау әскери қылмыс болып табылады. Бастықтар мен бағыныстылар. Оқушылар, қарулы күштерде бағыныстылық қызметтік жағдайымен немесе әскери атақпен айқындалады. Бастық бағыныстыға бұйрық береді және олардың орындалуына бақылауды жүзеге асыруға міндетті. Бастық бағыныстылар үшін әдептілік пен ұстанымдылықтың үлгісі болуға тиіс. Бағыныстының адамның қадір-қасиетін қорлайтын іс-қимыл үшін бастық жауапты болып табылады. Бағынысты бастықтың бұйрықтарын мүлтіксіз орындауға міндетті. Оқушылар, өзінің қызметтік жағдайы бойынша Қазақстан Республикасының президенті, яғни бас қолбасшымыз, қарулы күштердің басқа да әскерлер мен әскери құрылымдардың басшылары штаттық лауазымы бойынша қызметтік міндеттеріне сәйкес қол астындағы бағыныстыларға басшылық жасап отырған әскери қызметшілер бастықтар болып табылады. Оқушылар, командир бағыныстылары үшін бастық болып табылады. Қызметі бойынша әскери қызметшілер уақытша болса да бағынатын бастықтар тура бастықтар болып табылады. Бағыныстыға жақын тура бастық тікелей бастық болып табылады. Оқушылар, келесі үлкендер мен кішілер. Өзінің қызметтік жағдайы бойынша басқа әскери қызметшілерге қатысты олардың бастықтары мен бағыныстылары болып табылмайтын әскери қызметшілер үлкендер немесе атағы кішілер болуы мүмкін. Үлкендік әскери қызметшілердің атағымен айқындалады. Әскери атағы бойынша үлкендер, атағы кішілер әскери тәртіпті, қоғамдық тәртіпті, мінез құлық, әскери киім үлгісін кию және әскери сәлемдесуді орындау қағидаларын бұзған жағдайда олардан осы келеңсіздікті жою талап етуге тиіс. Атағы бойынша кішілер үлкендердің осы талаптарын мүлтіксіз орындауға міндетті. Бір-біріне
Бағынысты емес әскери қызметшілер міндеттерін бірлесіп орындаған кезде командир олардың қызметтік өзара қарым-қатынастарын айқындамаған болса, олардың лауазымы бойынша үлкені, ал тең лауазымдарда әскери атағы бойынша үлкені бастық болып табылады. Оқушылар, енді бұйрық, оны беру және орындау тәртібіне тоқталайық. Бұйрық бұл командирдің қызмет бойынша қандай да бір іс-қимылды орындау немесе тоқтату туралы талабы. Бұйрық әскери қызметшілердің біреуіне, тобына немесе әскери бөлімге жазбаша, ауызша немесе техникалық байланыс құралдары арқылы берілуі мүмкін. Жазбаша бұйрық әскери бөлімдер командирлерінің дара басшылық жасау құқықтары негізінде шығарылатын әскери басқарудың негізгі қызметтік құжаты болып табылады. Жазбаша бұйрықтар беру құқығын әскери бөлім командирі және одан жоғары командирлер пайдаланады. Ауызша бұйрықтарды барлық командирлер бере алады. Оқушылар, келесі бастықтар және шені жоғарылармен тілдесу ережелері. Әскери қызметшілер арасындағы қарым-қатынас өзара сыйластық негізінде қалыптасады оқушылар. Сонымен қатар қызмет мәселелері бойынша олар бір-біріне сіз деп тіл қатуы тиіс. Ал офицерлер бір-біріне әскери атағы және тегін атап немесе атағына мырза деген сөзді қоса отырып тіл қатады. Мысалға полковник Құланов немесе полковник. Саптан тыс жағдайларда әскери қызметшілер бір-біріне әскери атағын ғана емес, аты және әкесінің атын айтып тілдесе алады. Оқушылар, енді сабағымызды қорыта келе, сіздерге тапсырма. Бұл тапсырмамыз көп тілділік деп аталады. Төменде қазақ тілінде көрсетілген сөздердің орыс және ағылшын тілінде аудармасын тауып, әскери қызметшіге орындап жібересіздер. Сіздерге берген сөздерім бұйрық, бағынысты, нұсқау деген осы үш сөзді беріп отырмын. Мен сіздерге астында мысалмен көрсетіп қойған болатынмын. Осы мысалдағыдай орындап жібересіздер. Оқушылар, сабағымызды қорыта келе, үйге тапсырма алайық. Үйге тапсырма 43-47 беттердегі тапсырмаларды оқып дайындаласыздар. Назар салып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.